Суды шаласыз ба сіз? Мынандай суды литрға 10 теңгеден сатып алып отырмын. Сіз мен ішіңізші, көрейік халықтың көзінше. Так жители окраины Кызылорды встретили представителя акимата. По словам местных, чистой питьевой воды в бывшем дачном массиве Сабалак нет. Круглый год – грязная жижа. Два года назад акимат подвел водопровод и пообещал обеспечить чистой водой. Но ВОЗ и ныне там. Осы суды 16-дан бері ішіп жатырмыз. 16-ші, оның алдында Шіркелден су іштік. Шіркел каналынан су іштік. Қыс болса, қардың суын іштік. Акиматтың енді мына тірлігі кеше 19-жылдан бері басталды, 3 жыл болды күткенімізге. Бұл енді басы басталды, бұның ізі аяғы жоқ көрінбейді. Біз алаңсыз судан қырдық. Кеше бәліздерге барсам айтып, сенің суыңыз дұрыс емес, асқазаныңызға бүйрегіңізге дақ түскен, суыңызды дұрыстап алыңыз дейді. 20 күн жатып шықтым, бауыр жарамайды қазір, суға неқпаған дейді, лай дейді ішінің бәрі. В акимате сообщают, что на обеспечение массива Сабалак выделено свыше миллиарда тенге. Оның бірінші кезең 2019 жылы бастау алып, республикалық бюджеттен 579 миллион тенге қаражат бөлінді. Аталған жұмыс 2020 жылы толықта аяқталып бірінші кезең, 2020 жылы екінші кезеңге қаражат сұралды. Екінші кезеңге 581 миллион тенге қаражат қаралып республикалық бюджеттен. 2021 жылы қазан айында келісімшарт бойынша аяқталу жоспарланған болатын. Алайда тұрғындарға, халықтарға ауыз су беру мақсатында осы тамыз айында толық құрылыс жұмыстарын аяқтап, халыққа ауыз су беру жоспарлануда. Жители сомневаются в реалистичности планов властей. Они не верят, что в течение месяца им подадут чистую воду, которую обещают третий год. В массиве Сабалак более 1200 домов. Здесь живет около 4000 человек.